Ақтөбеде мемлекеттік жекеменшік әріптестік және бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі негізінде 125 жоба іске асырылып жатыр. Әлеуметтік маңызды нысандардың жалпы құны 50 миллиард теңгеден асады. Өңірдегі ірі мұнай-газ компаниясы 1 миллиард 500 миллион теңге қаржы бөліп өнер орталығы сарайын салып берді. Ақтөбеде жұмыс сапарымен жүрген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осы зәулім сарайды аралап көрді. Аумағы 5700 шаршы метр болатын жаңа ғимаратта 15 өнер ұжым орналасқан. Одан бөлек мұнда жастардың шығармашылығын шыңдауға арналған түрлі үйірмелер ашылады. 1200 орындық заманауи концерт залы халықаралық деңгейдегі мәдени шараларды өткізуге лайықталған. Ғимараттың ішіндегі ең басты бізді қуантқан жобасы ол 1200 адамдық көрермендік залы бар, үлкен осындай көрермен залы. Біз бүгін осындай ғимаратқа қолымыз жетіп өте қуаныштымыз. Өзінің аты айтқандай, мұнда театр, екезу сатира театры да, филармония ұжымы да, бишлер коллективтері де бірнеше ұжым осы ғимаратты пайдалануға мүмкіндік алып отыр. Өнер орталығынан кейін елбасы жақында ғана пайдалануға берілген шығармашылық академиясына барды. Бұл мәдени нысанды Қазхром компаниясы өз қаржысына салған. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі негізінде 1 миллиард 800 миллион теңге бөліп ғимаратты толықтай жабдықтады. Шығармашылық академиясы балаларға арналған. Мұнда 50-ден астам үйірме мен секциялар болады. Академияда облыс басшысы өңірде іске асырылып жатқан индустриялды-инновациялық жобалар туралы айтты. Одан кейін Нұрсұлтан Назарбаев Жұбановтар әлемі үйіне барып зиялы қауыммен кездесті. Әйгілі Жұбановтар отбасына арналған мәдениет ошағында шағын музей, кітапхана мен оқырман залы бар. Одан бөлек талантты балғындар классикалық музыка үйірмесіне қатыса алады.